Күндізгі сағат 16:00 шамасында өрт сөндіруші қызметіне қаламыздағы Қорғазын зауытында өрт шықты деген хабар келіп түседі. Оқиға орнына жедел келген өрт сөндірушілердің анықтауы бойынша зауыттың аумағында орналасқан бос тұрған цехтің шатыры өртенген. Абырой болғанда жарақат алғандар жоқ, аздап материалдық шығын келтірілген. Әзірге өрттің қайдан шыққанын анықтау жұмыстары жүргізілуде. Таяуда Шымкент-Алматы тас жолында ірі жол апаты орын алды. Мұнда КамАЗ жүк көлігі мен Toyota Carina E көлігі соқтығысып қалған. Қатты соққының кесірінен жеңіл көліктің тас талқаны шықты. Жүргізуші көлік ішінде қалып қойған. Куәгерлер құтқарушыларға хабар берді. Арнайы жасақтың мамандары келіп, жүргізушіні көліктен шығарып алып, дәрігерлердің қолына тапсырды. Оқиғаның мән-жайын полиция қызметкерлері анықтауда. Тағы бір ірі жол көлік оқиғасы таңғы сағат 8:00 шамасында болды. Дулати және Қожанов көшесінің қиылысында Mitsubishi Outlander және Mercedes автокөліктері соқтығысқан. Салдарынан Mercedes автокөлігінің жүргізушісі оқиға орнына көз жұмған. Сол маңнан өтіп бара жатқан адамдар жедел жәрдем шақырған. Келген дәрігерлер екі көліктегі жолаушыларды ауруханаға алып кетті. Бұл жол апатының қалай болғаны қазір полиция қызметкерлері анықтауда.